менің таңдауым. Жұбаныш мұрты. Әлем. Ең басты сен менің тобымдасың. Көрмей таңдау кезеңінде толқынды толқытқан, әлемді әсерге бөлеген, мархабаны әнінен білік хоббиімен баурап алған бұл төрт қатысушы финалға шықты. Олар осыдан үш ай бұрын өз таңдауын жасаған. Ендігі тағдыры көзі қарақты көрерменнің қолында. Ең алғашқы кезеңді тағы бір мәрте еске алсақ, тәлімгерлер дәл осы шәкірттері топ жарып, үздіктердің үздігі атанатынын сол сәтте сезді ме екен? Енді бұл жерде біздің қолымызда ешқандай билік жоқ. Біз бір ортасына келіп өзіміздің дауысымызбен балаларды алып шықтық. Арғаратай халықтың өзінің еншісінде әрине халыққа мына Нұрислам жақын болды. Өйткені Нұрислам осы жоба барысында өзінің қаншалықты мына өнерге құштарлығын көрсетті. Аяр көзім қадірлім, ақ жүзімді сағындым. Жалғанда мен сенің айнымайтын бағыңмын. Додаға гитарасын құшақтап келген Нұрисламға Толқын Забирова ғана бұрылғанын ұмытпаған боларсыздар. Әдетте әр қатысушының музыкалық қабілетіне ерекше назар аударатын Толқын Қалиқызы сол жолы «Аягөз» деген бір ғана сөзге сынып қалдым деп ашық мойындады. Мен бірден саған қарадым ғой. Гитара болғандықтан мен ойладым, қазір сен бұрыласын деп. Енді аягөз деген сөзді естіген кезде сатып алды ғой мені. Жаным сол, атың кім, қайдан келдің, қай жерде оқисың, нешедесің? Есімім Нұрислам, 12-демін. Қызылорда облысы Жаңаорған ауданы Төменарық ауылына келіп отырмын. Бүгінгі тікелей эфирде Нұрислам бір тосын сый дайындап отыр. Ол да бір қызық эксперимент болады деп ойлаймын. Айтпақшы, ерекше харизмасымен көзге түскен Нұрисламды қолдап отырған өнер иелері де бар екен. Соның бірі әнші Әділет Жауғашар. Мен Әлжеппар аға, менің Әділет деген ағамның досы. Сосын Қызылорда қаласында ол туған күнін жасады. Біз соған бардық. Сол жерде барлық әншімен таныстым. Сосын ағамның нөмерін алып қалғандығым Жаңақорғанға шақырды Әділет Жауғашар. Концертіме келіп, өлең айтып, бірге ән айтайық деп. Ассалаумағалейкум, құрметті ұлттық арнаның көрермендері және Қазақстан дауысы балалар жобасының финалисті Нұрислам Тілеухан, саған жалынды сәлем, сәттілік серігің болсын, Алла Тағала қолдасын, біз саған сенеміз. Тура өзім үйреткендей, жүрекпен айтып, жүрекпен жеткізсең, ол жүрекке жетеді. Ұстаздардың үмітін ақта, елдің үмітін, әулеттің үмітін ақта. Біз саған сенеміз, финалда жеңіске жетуіңе тілектеп, яқтан күтіп отырамыз, дауыс беріп, Құдай қаласа. Дәл осындай жанкүйері көп финалистің бірі Нұршат Құсанова. Бұл кезде Толқын Забирова не үшін көзіне жас алды? Оны Нұршат тәлімгерлер бұрылғаннан кейін ғана түсінді. Орындауынан бөлек, сәтті таңдаған әніне тәнті болған аға буын туынды авторы, композитор Арман Дүйсеновті еске алып толқыды. Дегенмен Нұршатқа біраз сынды айтылған еді. Алайда маған қатты жеткен жоқ. Бірақ шынымен талғамың әдемі, тағы да бір күшті-күшті бір нәрселер жасауға болатын сияқты. Бірақ дәл қазір бұрылуға мен дайын болмады. Ренжімейсің деген ойдамын. Ренжімейсің дағы, саған екі кісі бұрылып отыр. Толқын ханым жылап жіберді бұл әніңе. Әлемнің сөзі өтіп кетті ме, атыраулық қатысушы осыдан кейін бірнеше патриоттық ән орындап, одан сайын шындала түсті. Бұлтырға
қатысушылардың дені қаланың балалары болған. Биыл еліміздің түкпір-түкпірінен шалғай ауылдардан келген өнерпаздар көп. Және олардың дені халық әндерін орындайтын болып шықты. Соған қарамастан біз ұжым болып түрлі тәжірибе жасап көрдік. Мысалы, қолынан домбырасын тастамаған айқынға рэп айтқыздық. Жасы 10-ға да толмаған қатысушыларымызға өзге тілдегі күрделі әндер ұсындық. Ешқайсысы бізді ұятқа қалдырмады. Оған әр сем сайын артып келе жатқан көрермен ықыласымен қошеметі дәлел. Я сонда жанашылдықты жаны сиетін ерекше финалистың бірі әлемнің махаббаты Жасмин Түзелева. Ол көрме таңдау кезенінің өзінде ағылшын тілінде ерекше ән орындап, тәлімгерлерді жалт қаратты. Бұл төрт финалист бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Жас айырмашылығы тағы бар. Мысалы, Мархаба Сәбидің тобынан оза шапқан Мөлдір Базарбай, нәзік дауысынан бөлек, адамға рух силар, қайсарлығымен финалға жетті деуге болады. Келе эфир кезегінде, мен өнер көрсетіп болғаннан кейін, тәлімгерім өзінің пікірін білдіргенде маған ерекше атау берген болатын, тұмса табиғат деген атау берді. Ол атау маған ерекше әсер етті, және мен оны әрдайым есіме сақтаймын. Мөлдір, енді мен ең IQ жоғары бала, ақыл ой қабілеті өте жоғары. Себебі меніңше ол жалпы әлемді өзгеше көреді, жалпы әлемді өзінше көреді, кинода көре береді екен. Балалармен бірігіп, киноға бірге барып, қараймыз дейді. Кино басталғаннан аяғы қалай бітетін біліп отырам дейді. Сценарий құлағымен естейді ғой, қалай басталды, кімді жайлы фильм, өзі соны қортып, қалай аяқталатынды біліп отырам дейді. Ертең финал. Кіл мұқтының ішінен кім мұқтыны анықтайтын шешуші соңғы кезең. Жасмин, Нұршат, Мөлдір және Нұрисламның қайсысы Қазақстан дауысы балалар мега шоуының кезекті жеңімпазы атанар екен. Оны сіз бен біз бірге анықтаймыз. Финалда да күтпеген жаңалықтар көп болады дейді ұйымдастырушылар. Ендеше сенбінің кешінде экран алдында жүздескенше өнерлі өрендерге бірге қолдау білдірейік.